Шымылдық жабық, оған дейін белгіні жазып алыңыздар. Белгі Жанеркенің қолында. Қылқобыз. Ештеңе айтпайсыз? Өте әдемі қыз келіп отыр екен. Қош келдіңіз. Не айтсам болады екен? Жоқ, айтпай қойыңыз. Мен жаңа қылқобызға қатысты айтасыз ба деп сұрап жатқаным ғой. Баласа ханым, өтініш айтып кетейінші, а то ішімде қалып қалады. Мен бұл жерде шолпан түсінбей жатырмын да, она тебе не ровня деді ма, соны түсінбедім ше. Өзіне сенімсіз қыздар басқа қыздарды түсіреді ше. Өзіне уверенный қыздар, басқа қыздар наоборот мақтайды и өзіне нандай не сравнивает себя с другими. Сол кішкене шолпанға айтым келеді, кішкене самооценканы көтер деп. Жақсы, бұл жаңағы әңгіме сияқты, иә? Бірақ Тимур, сізде сөз қалып еді ғой? Баласа ханым, мен енді пікірімді аяқта жүрейін. Кеше көрген болатынбыз, қайтатын уақытта Гаухар ханым туған күніне баратын болады ғой. Сол кезде Жанеркені көрдік, шыққаннан кейін Нұрдәулеттің машинасында даже сұраған да жоқ, қайда барамыз. Кеше? Кеше, күні кеше. Баласа ханым, айтсам бола ма? Сіздер әлі бір-бірлеріңізді шығарып салып жүрсіздер ма? Жоқ, Баласа ханым. Жоқ, шығарып салғанда мен залға баратын болдым. Бұл қыздың дайындалатын жері сойықтарда екен, примерно. Мен де сойыққа барам дедім да, ол сияқты эфирда сөйлесіп алғанбыз. Сосын шыққаннан кейін бірге сөйтіп апарып тастадым, ары қарай өзім тренировкаға кеттім. Енді, Баласа ханым, мына жерде Тимажан бастады ғой, дұрыс айтып отыр негізінде. Өйткені бұл кісі сұрамайды да екен де, уже сұрамайтындай болғанда бұл кісілерде. Бірге қайтайық, жаңағы жолымыз түсе ма, апарып тастайсың ба деген әңгіме жоқ. Бұл кісі келді да, бітті, машинасын ашты, отырды, болды. Күнде барып жүрген әдеттегідей өздеріне ісі уже бұл кісілерде, негізінде. Сол үшін біз бұны қозғаймыз бұл әңгімені ше. Жоқ, Баласа ханым былай ғой, адам сұрайтын кезде, Нұрдәулет, бүгін эфирда сұрамайды ғой. Сен бүгін осы жаққа қайтасың ба? Мен саған міне кетейін демейді ғой. Мен айтам просто, бүгін осы жаққа сен қайқа, үй жаққа қайтасың ба деймін, өзім сұраймын. Сіз бәріне айтасыз ба әлде Жанеркеге ғана? Жанеркеге айтам, Саидаға айтам. Саидаға айтам. Сонымен енді Нұрдәулет бар. Кетпей жүргені бар да. Джони, мынандай ғой, Джони. Көрінеді негізі. Және де енді мынада әбәдемі сұлу қыз таңдап келіп отырғаннан кейін сен барды бар, жоқ деп айтуың керек сияқты. Бұл кісінің үміті андай нетпеуің керексің да. Енді саған келгеннен кейін уақытын алып керек емес сияқты. Қандай әдемі қыз келіп тұр мысалға да. А сен ойың басқа жақта. Көпшіліктің көзқарасы енді әртүрлі болып жатыр, бірақ көпшілікке айтып жатыр ғой. Бірдеңе бар сияқты араларында. Шерхан, сіз доссыз, қасында жүрсіз. Не байқадыңыз? Бәрін бетке айтатын адаммын ғой енді. Мына қатысушылар айтып отыр ғой енді, сүттің бетіне шыққан қаймақтай деп. Кейбір адамдарда ол қаймақ та жоқ қой, мысалы деймін да ше, қаймағын шығарып отқан екеуіне неге қайта-қайта айтып жатсыздар. Мысалы Нұрдәулет енді осы уақытқа дейін үміткер болмады ғой, Баласа ханым, дұрыс па? Үміткері болмады. Жігіт енді көз салады дегендей, ой салады дегендей, енді бұл жерге өзім махаббатын іздеп келіп отқан адам ретінде. Сонда Нұрдәулеттің көз салып жүргені шындық па? Жоқ, мысалы мынандай көз салып жүргенде мынандай да, Баласа ханым, мен бірден андай қадам жасай салып, анаған көзім түсті екен деп ол бірден қадам жасай салмайды. Қазір жігіттер деген негізі ақыл тоқтатып, кішкене ойланып барып қадам, сенімді болып қадам. Бұл жігіт ақыл тоқтатып, кішкене ойланып барып қадам, сенімді болып қадам. Бұл жігіт әлі ой үстінде шығар деген сияқты. Сенімді болып қадам. Бұл жігіт әлі ой үстінде шығар деген сияқты ғой. Мына аттон қанша алып қашсаң да, Нұрдәулет, бұл жерде күнде көріп жүрген нәрсеміз бетіне шығып тұр ғой негізінде. Күнде көріп жүрген нәрсеміз бетіне шығып тұр ғой негізінде. Абылай, қарашы сен түсіну керексің ғой, тұра көр қазір. Абылай, сен түсіну керексің ғой, осы уақытқа дейін сен қанша қыздарды апарып тастап жүрдің ғой, бірақ махаббат болып кеткен жоқсың ғой, дұрыс па? Тура сол сияқты менде қыз жып-жұқа киініп алыпты, мен просто не қылып жаурап қалмасын, ауырып қалмасын деймін да, мен сойыққа қарай барам, жүр ала кетейін деп мен өзім айтам, сонымен алып барып тастаймын, болды. Менен сұрайды ғой, апарып тасташы деп, заты бар деген сияқты. Бұл кісіде затты жоқ. Одан кейін тағы да бір мәселе Баласа ханым. Бұл кісі негізінде пробканы күтіп, 1 сағат, 1,5 сағаттан кейін қайтатын эфирден кейін. Бұл кісі, мына кісі отырады,
не бухгалтер сияқты фук келеді да отырады, бұл кісі есігін жабады, бұл кісі сразу кетіп қалады ғой бүйтіп ше, болды. Содан кейін түсінікті ғой бізге болды. Сізге түсінікті сияқты, бізге әлі де түсініксіз ау деймін. Сіз енді Қырғызстанға дейін де біраз апарып тастаған кездеріңіз болды, түрлі көлікпен, түрлі қыздарды шығарып салып жүрген кездеріңіз болды, түрлі жерлерге апарып тастаған кездеріңіз бізде енді болды. жол түсіп, жолымыз түскеннен кейін баласаған апарып тастайтын. Дәл бұл кісілердің де айтып отырғаны ортақ сылтау сияқты деп отырмыз, сылтау сияқты. Жаңа сіз айтқанда негізі басқа Абылайхан сен түсіну керексің ғой. Мысалы мен Талғарда тұрып былай қарай кетіп жатқан жоқпын ғой, дұрыс па? Екеуміздің де бағытымыз бір жақта, екеуміздің де қай жақта тұратынын білесіңдер да? Баласахан. Енді ала кетеміз содан кейін. Енді бұл нәрселер бар ғой, ала кетеді негізінде. Машина бос дегенде алып кетсе болады да негізінде. Болды, негізінде солай. Негізі бар ғой, Балауса ханым, бағана Шерхан айтып жатыр ғой. Бағана сүттің қаймағы сияқты деп жатыр. Ол қаймақты кейбірінде жоқ деп жатыр ғой енді. Бірақ ол қаймақ тұра ашиды ғой бәрібір де. Сүтпен қосып ше. Сондықтан уақытын